мұхтар шаханов мұхтар мағауин серікжан біләшұлы мағауинді қалай қалайтын тұншықтырып үрген қарынның жақтастары шетел асырды демек кез келген адамды халықтың ит талауына жығып біреудің жалғыз айласы үрген қарынға байланыстыра қою таздың жаманы жатағап атыр ат үркітеді демекші біздегі халқына пайдасы тимегенімен жамандық пен арам келгенде алдына жан салмайтын жұмысқы саясаткерлер тағы да жанды сыртынан сүйреп апарып қазақтың қасиетті мағауині өсиет еткен үрген қарынға екінші мәрте байланыстыра қойды сонымен мағауинді туған жері өзі ғұмыр бойы сүйген елі кіндік қаны тамған отаны қазақстанға сыйғызбай қашып құтылуға мәжбүр еткен үрген қарынның көзсіз қара құйындары қойны қоншыңнан қоқыр қоқысын ұшырып әкеп нығап жатыр сол шахановтың өлеңін бұрмалатып серіжанға жазған да жариялағандар да осы ойынның қолымтасын көсеу үшін әдейі жасаған деп санаймын қандай адамсыздар шыңжаңда үш миллион қазағың өте ауыр қасірет тартып жатыр қытай геноциді қазақ шекарасына ентелеп кіріп те үлгерді оның дәлелі қазақстан республикасының шекарасы ішінен асқар азатбек бастатқан қазақстан республикасы азаматтарын қытайдың тұтқындап әкетуі ертең жауыз қытайдың жазалау құралдарында сенің де ұл қызың тәнінен қан тамшылап асылып шырқырап тұрар күн келе жатыр ал сіздер сол бықсық ойын мен арам пайда лас саясатпен өз қандасыңның аяғынан шалып жарға итеріп отырсыңдар қойсаңдаршы бір ғасыр жалғасқан екі жүзілікпен сатқындықтан сабақ алмадық ау өкінішті әсіресе осындай ұсақ бақай қулық лас ойынның ортасында халық үміт артқан ағаларың төбе көрсеткенде жиіркеніп ақ кетесің бір кем дүние жазған домалай гүлсхан ұғарманға түсінікті болу үшін қазақтың осы заманғы классигі мұхтар мағауиннің үрген қарын атты шығармасын ұсына кеткенді жөн көрдік адамзаттың алыбы европада баяғы Менхаузеннің қияли хикаялары жақсы мағлұм жиһангез барон астындағы тұлпармен қоса батпаққа түскен кезінде өзін өзі шашынан тартып ат матымен құрғаққа шығады мылтығының бытырасы таусылғанда шиенің сүйегімен оқтап бұғының маңдайына жеміс сағашын өсіреді әлденеше үйректі қатарынан арқандай атып көкке ұшып саяхат жасайды тағы қаншама қисынсыз бірақ тартымды әңгіме оқыған естіген жұрт мәз болған ешкімге зиянсыз бейкүнә хикаялар бала кезімде қамтыған алғашқы кітаптардың бірі Бізде де алыстағы бұрынғы соңғы жұртпен қоса тамашалап едік әйтсе де өзіміздің баланың қырғы өтірігі қайда қызғылықты көрінген кең сақарада еркін өскен қазақтың қиялы шексіз бай тасшаның әрбір бабы күлкілі ғана емес әсерлі мейлінше тапқыр міне сол қырық өтіріктің бірі керегенің басында үрген қарын көтердім балуандықпен соның бәрін түйеге төстеп барып қойғанымда мертікті көтер алмай қаранарым. бұрнағы аңқау қазақ оқымаған саясаттан бейхабар шабайы қазақ қиуадан қиысқан осыншама өтірікке ішегін тарта қайран қалған жадырап күлген бүгінгі оқыған білімді саясатқа жетік дана қазақта демі бітіп тұншыға таңырқайды өтірікке емес шынға жойпар күшті атаң түйе көтер алмаған үлкен қарынды дөңгелек айналдырған бүгінгі заманның шашты баласы баяғы ташыдан озған сексен өтірікті суайтқа оның бар ертегісі өтірік емес шын екен жер шарын қалай төңкеріп кетпей тұр деп қайран қаласыз біздің шахан. шаханов Міні кейіңіз. Міні кейіңіз емес әні кейіңіз. біз тізбелеп берген бастан аяқ нақты өз сөзінен құралған ғаламат баянның кез келген үзігіне түсіңіз біз топтамай әуел бастан жұртшылыққа кеңінен мағлұм еді әуелде өзі айтқан баспасөзде электронды ақпарат бетінде жапырлай шыққан содан соң жалпы жұрт риясыз қабылдап қалтқысыз сенген және 20 жыл соңғы ширек ғасыр бойы құран сөзіндей қайталап келеді Осын шама алып тұлғасы бар қазақ қандай бақытты баяғы колбині бар қазақ ақжолтай екен дейтін адамзаттың айтматовы далада қалды ұлы ақын тарихта теңдесі жоқ қайраткер аз мәз күмән келтіріп көріңіз жапырлай ұмтырып тескен таудың өткізіп жібереді басыңнан бақайыңа дейін бұлғанғаны ештеңе емес жан кеудеде аман кеткеніңе шүкірлік айтады екенсің дәурен қуат сияқты былапыт бас редактор алпауыт, алпауыт жандай шаптары осымен тоқтаса және мың сан күйірі тоқтамайды өйткені біздің шахан шер әлемдегі ең шыншыл адам мен хаузиннің өзінен өткен адал турашыл һәм ақиқат жолына айнымас алып тұлға қандай күмән туға мүмкін емес не айтса да халқына құбақып. сондықтан не істесе де қабыл алуға міндеттіміз Міні біздің шағаңның жалпы жұрт бар қазақ бүкіл әлем мойындап маңайына жазған дәрежелері түркі тілдес халықтар арасындағы ең үздік әлем ақыны түркі әлем зиялылар одағының төрағасы нобель сыйлығының алтын медалінің лауреаты әлемнің бір жүз елінің атаулы марапаттарының иегері мұндай ұйым да сыйлық жоқ жоқ мәртебені кім берген қалай алған деп сыздақтап көріңіз шыншылға жақтас мың сан жұрт қолма қол көк өсекке теріс мінгізбек сондықтан ешкімде батылы барып ауыз аша алмайды шахаңның қазақ халқы алдындағы жанкешті алапат ерліктері шеге тізіліп тағы тұр аралдың теңізінің құрып кетуіне жол бермеген наурыз тойын қатарға қосқан қазақ тілінің мемлекеттік мәртебеге әперген ана тілімізді бір жола жойылып кету апатынан сақтап қалған қазақ ұлттық ұлтын шоққа айналдыратын қазақстандық ұлт дейтін аждаһа қағидадан арашалап қалған мұхтар мағауин үрген қарын екі тіл жанашыры енді артқа қарап тұрсам осы мысық пен тышқан ойынынан өзімде жалға бастаппын кейбіреуге мен ойын көрінеді екен яғни жеке басым үшін қатер әрине қорқам. бірақ дүр сілкінген арыстаннан емес қажет болса айдаһарға айналамыз тым ұсақтап кеттім өзім былғанам ба деп және әуелгі қызығым басылып қалды ары домалаттың бері домалаттың не шықты осыншама бықсықтың қажеті жоқ екен мен қолында тұрып жатқан әдебиетші балам әуел басында айтқан сенің көңіл аударыңа татымайды уақытыңды босқа шығындадың деп келісу қиын еді адамзаттың алыбы әлем табынған ұлы ақын қандай да мадаққа лайық ал уақыт айналасы он шақты күннен ұтылғаным рас бірақ бұл жазу емес демлс еді қилы шытырман арасындағы көңілді тыным яғни сол беті атаусыз қалдырсаң да өкініші жоқ бірақ мен қалдыра алмадым өйткені маған күлкі көрінгенмен біздің аңқау адал жұртымыз үшін мейлінше зиянды зәр зардапты құбылыс болатын бұрнада әлдебір сөзімде мұхтар шаханов қазақ руханиятының өрісіндегі ракавай опухоль мерезді жара деп айтыппын таратып талдасақ сексен өтірік емес осы кенеусіз хикаялардың астарында ақ... атқарылып жатқан шын өзінің өрексіз өлеңдерімен жалпы жұрттың талғамын бұзу әншейін нәрсе түптеп келгенде абайға әуезіпке мұқағалиға көлеңке түсірмек жалалы балдыр батпақ сөздері де түк емес қолпаштап мадақтап жатқанымен шахановты әлемнен озған ұлы ақын деп жариялаумен дүние өзгермейді шаласауат өлеңші шалағай жазарман ұшпаққа шығып кетпейді өзі дүниеге келтірген ырбибай мен жырбигүлге мазақ болуы ертеңгі күн үлесінде бар гілтипан бар пәлекет осы мың жылдық ұлақынның жалған жасанды беделінің нәтижесінде қоғамдық өмірге кесел келтіріп жатқан келеңсіз соның ішінде жарияға шығып жалпы жұрт құлай мақылдаған қазақ тілін қорғау ұрандары мен осыдан неше жыл бұрын баспасөз теледидар электронды ақпарат бетіне шыққан бір сұхбаттарымда арамдар бастап ақмақтар мен аңқаулар қостаған түптеп келінде қазақ халқының өмірлік мүддесіне қарсы реакциялық қозғалыс деп айғақтадым міне қараңыз кемі жүз қырық жүз елу ұлт қайраткері қол қойған петиция жарияланады республика президентінің атына сонымен қатар премьер министр парламент құзырына ойбай тіліміз құрып бара жатыр әйту керек бүйту керек не шықты баяқ жартас тіпті абайдың кезіндегі жаңғырығы да жоқ шаханов бастаған тіл жанашырлары сонымен қоя қойса жөн ғой қоймайды екінші мәрте бесінші оныншы рет ештең өзгерген жоқ енді екі тарам байып туады бірінші қазақ тілінің ахуалы мейлінше ауыр екен бір жола құрып біту алдында тұр екінші осыншама қиын жағдайда ана тілі мәселесін көтерген азаматтар қандай керемет елдің қамқоры ұлттың тұлғасы әрине ең үлкен қамқор ең ұлы тұлға осы құрайқай ұранының басында жүрген мұхтар шаханов болып шығады шахановтың онсыз да аспандап тұрған атаң таңқы енді ғарышқа жетеді әрбір осындай жолдама шыққан сайын баспасөз бетіне әлдебір азусы жиында ең бастысы әрбір отбасының тұйық кухнясында қаншама әуелді сүйенішті таңырқаулы содан соң ызалы ақыры күбір сыпырға ұласқан әңгіме кеңес өтеді иә алыптарыңыз бастап жалпы жұртыңыз қостап қаншама дабыра көтерілді алайда айттық өзгерген ештеңе жоқ біздің тұрғыдан қарағанда шындығында барлық жұрттың назары басқа жаққа аударылған жаппай жапырлаған екі үш күн асса төрт бес күн ішінде қазақ елінің болашақ тағдырына тікелей қатысты жай ғана емес құрдымға қарай тартатын үлкен өзгерістер жүзеге асып бекіп қағазданып кетті сіз тіліңіз салақтап абалақтап жүрген екі үш тәулік ішінде қазақстан кеден одағына қосылып тынды келесі кезекте еуразиялық одақ тағы бірде біз білмеген сезбеген тағы бір сымдықтар. тым құрығанда тарыққан тынысы тарылған жалпы жұрт алдарқату кездейсоқ жағдай емес бәрі де алдын ала ойластырылған арнайы операция тіл жанашырларына ойбай аттан көтеріңдер деген нұсқау берілді 149 қайраткердің бас басына емес бес алтауына бес алтауы болмаса жалғыз шахановтың өзі жетіп жатыр әрине кейде іс біткен соң ертегіне бір сүгіні келер аптада ойбай біз қарсымыз деп үн көтерген жағдаяттар бар яғни тіл ұраншылары тағы да биіктен көрінді енді ешкім де манағы жүз қырық тоғызды алмайды керісінше сол арандатураны көтерген ұлы ақын ұлт батырының атақ абыройы көтеріле түспек қазақтың тілін қорғап жүр әрі өкіметке қарсы күрескер біздің жұрттың саяси әлеуметтік таным өрісінің деңгейі осындай кезінде бұл туралы да айтқанбыз жазғанбыз тіл ұраны құрайқа емес үкімет пен партия ұйымдастырған сатқындық саясаттың бір тармағы ғана деп нешінші мәрте қайталайық қазаққа қарсы қылмыстық шараларды көлденең айқай астында өткізіп жіберу амал ғана деп кім ұғыпты кім таңдапты абай атам айтқандай қайран ел осыменен жердалақтап алақтап тағы да жазғанбыз қазақ тілінің жағдайы өте жақсы деп егер президентің үкіметің парламентің біздің тілімізде сөйлемесе бүгінгі үкімет қазаққа жат болған бұдан ана тіліңнің нәрі кеміп кетпейді үлкен әдебиеті бар қаншама баспа сөзі бар ең бастысы неше миллион халқы бар яғни бүгінгі антиқазақ үкімет кешегі советтер билігі сияқты трапай асқан кезде бәрі де табиғи қалпына түседі деп шыншыл әрі адал жарақолық ұлттың ұлы тұлғасы шахан туралы әңгіменің түбіне жету қиын емес абыройсыз әуленің шалғайына жармасқан есепті біз бұл жағынан именіп отырғанымыз жоқ онсыз да өкшеміз болғанды енді бір жола құрғымға батпайық дейміз соңғы бірер жылда баспасөзде арнайы сұхбатта шаханов кгб ның агенті болған дейтін әңгіме көтерілді әрине ешкімнің қолында түпнұсқа құжат жоқ бәрі де теріске сайды біз де нақтылай алмаймыз Әйткен мен шаханов есіміне қатысты таңғаларлық төтенше жағдаяттар көп мәселен анау бір заман тұсында совет тұсында қазақта қаншама алпау тақыннан асып түсіп одақтық комсомол сыйлығына жетуі оны аз десеңіз орысша екі ауыз сөздің басын құрай алмайтын бүгежек жағдайына қарамастан өзіне жан теңгермес евтушенкомен жалғастығы де атағы зор олжастың сайлауға екі қайтара түсіп қолы әрең жеткен зор мәртебе сссро жоғары советінің депутаты болып хоп оңай сайлануы бері дегенде үкімет пен партияның айрықша қамқорлығының нәтижесі демеске болмайды бұл ерекше талай озғын тағдырдың астары мен қойнауы уақыты келгенде ашылар ашылмас біз көзбен көріп нақты түйсінген жалпы жұртқа белгілі жағдаяттарды ғана шетке шығардық енді осы орайдағы ең соңғы хикая серікжан біләш оқиғасы шахаң бастаған 17 жеті қайраткердің ресми хаты шахаң бастаған деп отырмыз болды бітті қалған жұртыңыз отқа айдаса да суға да риза қуанышпен келсет бұл жолғы тіл ұранынан тысқары жолдаманың сүрені бөлек көзсіз батыр шахаңның соңын ала сабындап жуылмаған майлы майсыз бармақтарын басқан 16 алты сабаздың осалы жоқ әрқайсысы да қой бастар серке әрине ең басты теке кешіріңіз тұлға шаханов ұлттың ұлы батырымен бірге жардан жанның арманы не және әдепкі хат емес тарихта қалатын ерекше мәлімдеме нақтылап айтсақ данос қазақтың бай тілінде бұл сөз жоқ өйткені әлдебір кісіні жазба түрде сырттан қаралап ауыр жаза талап ету немесе көзін бір жола құрту ұғымында қазақ ескілігінде болмаған біздің жұртта совет заманы жиырмасыншы жылдардан бастап 1937 38 жылдарда айрықша өріс тапқан сұмдық бұл арада қытайдағы қазақ қауының азаматтық құқығын қорғаушы серікжан біләштің кім екенін әлеуметтік қызметінің мән мағынасын атап жазудың қажеті жоқ орта сауатты жұрттың өзіне түсінікті жағдай кез келген өкімет қоғамдық ұйымдар сырт ел әлдебір жұрттағы адам құқығын қорғап мәлімдеме жасап жатады мәселен осыдан екі үш жыл бұрын мьяньме -мә елінде рахинджа мұсылмандарының ауыр жағдайы туралы бұл бүкіл дүниежүзілік науқанға қазақстан өкіметі де қосты жөн ақ алайда өз қандасымыз қытайда қазақтың қысталаң жағдайы төңірегінде мәселе көтеруге болмайды екен бұл тараптағы сөзімізді созбайық тек егемен саналатын мемлекетіміз бетімен жіберген істі серікжан біләіштің қолға алғанын ғана еске саламыз біздің орыс пен қытайдан райын бағып қалтырап отырған өз ұлтына жау сатынсақ билік тұрғысынан қарағанда нағыз бас бұсарлық екен алайда дәп осылай санағанның өзінде ұлт қайраткері тіл жанашары азаматтарымыздың осыншама жалақор болған іске үлес қосуы нақтылап айтқанда үлес емес бастама жасауының қаншалық қисыны бар еді бар екен өйткені арандашы топты бұл жолы да азамат адамзаттың алыбы шаханов бастап отыр баяғы компартияның дана басшылығы сияқты тұпа тұп тура батпаққа бастар сара жол міне шахановшылардың әйгілі мәлімдемесінің іріктеп терілген түйінді түсі еліміздің тыныштығын бүлдіріп қытайда қандастарымыздың жолын жабуды көздеп отырған арнайы күштер бар сондай қоғамдық ұйымның бірі жұрт еріктілері ал мұндай даудамайдан мемлекетіміз жүргізіп отырған көші қон саясатына кері әсер етуі күмәнсіз уа пәлі қытайдың қазақ мүддесін қорғаған ата жұрт еріктілері оның жетекшісі серікжан біләш мүлде керісінше арғы қазаққа зиянды бергі қазаққа қайшы әрекет жасап отыр екен сондықтан да бұл мәселемен құсырлы орындар айналысып елімізде әрекет етіп отырған жат ниетті топтарға тосқауыл қоюға тиіс о керемет басқа да шаруамыз жоқ ата қазаққа жұт болып келген 1929 тоғыз жылдардың қайта көтерілген өміршеңелесі яғни мұндай халық жауларын кгб бі. кешіріңіз бұрнағы кгб емес өзіміздің туысқан кнб полиция департаменті және сот пен прокуратура тікелей қамқорлыққа алу шарт ақыры дәл осылай болып шықты шахаңның және оның соңынан ерген тағы 16 алты қайраткердің ескіше айтқанда көрсетуі тікелей данос былғаныш жалақор шағымы бойынша аталмыш құзырлы орындар мәселе белсене айналысып нақты іске кірісті міне төрт айдан асыпты серікжан біләш үй қамағы деген пердемен кәдімгі қатал тергеу астында отыр ақыры не болады бұл өз алдындағы мәселе ең кереметі советтік жалақор науқанның қайта тірілуі яғни күнделікті өмірде қайталануы ықтимал тіпті заң түрде қатарға қосылуы мүмкін жиіркенішті ахуал осы шахаң бастаған он жеті қырағының төтенше мәлімдемесі көп жұртқа тым емес ақылға сыймас жағдаят болып көрінді Тағыда да ұлы ақынымыздың мұнысы қалай жоқ мүмкін емес ол емес Әлде кімдер алдап түсірген ең бастысы ең қатқыл комент ұлы ақынымыз қартайып алжи бастаған сияқты тіксініп шошынбаған таң қалмай табиғи кейпінде қабылдаған жалғыз біз ғана шығармыз қытай қазақтарының тілімен айтқанда шахаңның он орамына келмейтін әлгі махау мағауин деген біреу білгір ақылман сәуегей туысымыздан емес бұдан 15-17 жыл бұрын бастан өткерген әдепкі жағдаят болғандықтан біздің үстімізден де дәп осындайдан даныс 17 қайрат керемес, қайраткер емес комиссар 15 академик та қаншама тіл жанашыры ұлт қамқоры ақын әнші сазгер тарихшы еңбек ардагері жиын саны әлде бірер жүз әлде бірнеше жүз пәленбей қарыннама жазылыпты та. таққан айыбы тым әрден басталады ауырғана емес адам шошылық баяғы жапон шпионы далада қалды нақтылап айтқанда мұхтар мағауин шыңғыс ханды көтермелеу арқылы мемлекеттік төңкеріс жасап бүгінгі егемен заңды өкіметіміз бізге осы тәуелсіздікті өз қолымен алып берген легитимді президентімізді орыннан тайдырып жаңа бір саяси әлеуметтік құрылым жоқ күні өткен халифат емес хандық өкімет орнатпақ екен осыған орай билік басына баяғы шыңғыс хан ұрпақтарының бірін отырғызбақ күлесіз мен де күлдім алайда сөз зардабы тиіп жатқан бүгінгі төрелер әулетінің зәре құты қалай ұшқанын көрсеңіз шыңғысханды ақтамасын мені қорғамасын өздеріне жабылған қияли қисынсыз жалаға орай жаң жүзіне қарсылық білдіру жойдасыз жалақорды сотқа тарту тұрыпты бір ауыз қарымта уәж келтіруге жарамады сонда ыза болсам да бүгінгі рулы ел атал жұрттан түңіліп айтқаным бар жайдақ жауырға мінген шала сауат шаханов шолақ қамшымен бүткіл төрелер әулетінің тышқанның ініне қуып тықты деп ал бізді ешкім де имендіре алмайтын еді әлекем дем берген ахаң рух салып жахаң ту ұстап сұлтан махмұт пен мағжан ұран көтерген заманда ғұмыр кешкен әкелерім мен ағаларым бұдан зорғы құқайдан ықпаған ақыры бәрі де қазақ ашырады ал менің басым домаланып сүйегім қорап қалмауға тиіс ірілігімнен емес заманның басқаша кебінен ақыры төңірегімнен түгел түңіліп ұлттың ұран жаршысы болған жолды журналын құдайға тапсырып туған топырақтан алыстап жұртастым ұлы қаған шыңғыс бабамды әйгілеу қазақ тарихын қалпына келтіру тарабындағы ауыр әрі абыройлы жұмысымыз одан әрі жалғаса берді ендігі кезек елден кеткені емес елге келген серікжан бауырыма жетіпті бұл тараптағы лепесіміз осымен бітпес тек шахаңның қырағы жандай шаптығына қатысты еріксіз сөз берді өткенді қайта көтеріп кезінде айтылмай қалған іркіс тіркіз біраз кипті қатарға қосуға мәжбүр біз біз қанша заман бойы қайран қалып келдік және әлденеше мәрте ашып жаздық бұл шахаң не айтса да не істесе де халқы құба құп екен ұлы ақын ұлттың тұлғасы қай жерде де қандай сорақының шетін шығарса да кім туралы қаншама парықсыз тіпті жалалы болған сөз айтса да соныкі жөн айрықша шектен шығып кеткенде ұлы ақынымыздың мұнысы қалай деген жасқаншақ бір ауыз сөзбен шектеледі көбіне олай емес олай айтқан жоқ деп қорғап жатады ең аяғы мың жылдық қазақ әдебиетін теріске шығарған абай мен әуезовтен бастап түгел сөккен сауатсыз түйсіксіз лепесінің өзі зиялы қауым тарабынан айтарлықтай реніш тудырмады асып кеткенде ұлы ақынымыздың бұл сөзі артықтау болып деп жалтақтаумен тыныпты мың жылдық қазақ әдебиетінің аспанында шаханов бірінші ғана емес жападан жалғыз нұрланып тұруы шарт сияқты енді міне бағзадан қалыптасқан бірақ жалпы жұрт мән бермеген жалақорлық қажеті жаппай жарияға жетті алаш азаматының үстінен тікелей данос, жауапқа тарту керек түрмеге тығу керек соның өзінде ешкім ашып айтып айыптап отырған жоқ небәрі ұлы ақынымызға не болған айттық біз бастан өткерген соңғы жиырма жылда кеңінен қолданылып келген жалақорлық біз енді ғана шет жағасын аңдып отырмыз бұл соңғы қарызнама қалай аяқталса да шахаңа шаң жуытпайды күні ертең ойнақтап шыға бермек яғни бұдан бұрынғы осы жолғы алдыңғы кейінгі барлық сөзіміз бос далбаса шахаң қазағың тұрыпты адамзат тарихындағы алып тұлға ол ол ұлы ақын теңдесі жоқ қайраткер мың жылда бір туатын ерекше тұлға дәп осы арада ойланып қалдық арғы бет бергі бергі жағы бар қазақтың ұранына айналған осы бір сөз ақиқат шындық тәрізді шынында мың жылды білмеймін осы өзіміз өткерген соңғы қырық елу жылда біз ғана емес жер, жер әлемінде осы шақаң сияқты ерекше жан болды мекен екен болмапты өткенді қайталап айтсақ не ақыл жоқ не білім жоқ не түйсік жағы және тағы кесі жоқ шалағай өлеңші дөмбілес саясаткер жұрт алдында екі ауыз сөздің басын құрай алмайтын ыбылжыған бөзөкпе сөйте тұра ұлттың ұлы тұлғасы адамзаттың алыбы қазақтың қорғаны жалпы жұрттың мақтанышы мақтаншы Құх, болдық ендігі сөзде мән жоқ бұрнағы бар лепесіміз текке кетіпті әйтеуір бір алданыш шааннама жаһаннама хикаясы осымен бір жола тәмәм тыным таппасақ та әжептеуір жеңілдеп қалдық баяғы көңіл қазақ ымға түсінбеген дымға түсінбейді деген бұрнағы ғаламат ғұмырбаян бәрінде айқындап берсек те керек еді жалпы жұртымыз оның ішінде әсіресе шахаңның жақын төңірегіндегі қисапсыз мадақ ретінде қабыл алыпты енді амал жоқ тағы да біраз малшылап бұл жолы ымсыз ашық айтуға тура келген осыдан бір әлде екі жыл бойы шетін шығарып қалған шаханнаманы түйіндемей болмапты міне бар қоқыстан құтылдық алда бұдан көрі мәндірек басқа бір жазулар тұр он тоғыз нөл жеті екі мың он жыл күмісбұлақ кенті ақыш